Баршамызға сәлем достар. Әдеттегідей сіздермен бірге Түшору каналы. Бүгінгі шығарылымыз түсіңізде базар көрсеңіз, оны қалай жору керектігін назарларыңызға ұсынамыз. Тұрмыстағы әйел түсінде киім базарында жүргенін көрсе, бұл күйеуінің оны қатты жақсы көретінін және онымен бақытты болуға тырысатынын білдіреді. Базар. Түсте базарды көрсеңіз, мешіт деп жорылады. Кейбір түс жорушылар түсте базарды көру дүние мүлік деп жорыған. Сондықтан үлкен базар көрсеңіз, оның жалпы жағдайы жақсарып, дүниесі көп болады. Ал тағы бір басқа түс жорушылар түсте базарды көруі қайғыны, қиыншылықты білдіреді деп жорыған. Кітап базарын көрсе, тура жолмен жүріп тәубе етеді және жамандықпен күресу керектігін білдіреді. Дәрі-дәрмек базарын көру қуаныш, мата базары ар-намыс, билік, қару-жарақ базары қуаныш пен перзентті жорылады. Жүн сататын базар ризық пен пайда, балық сататын базар адал табыс, туған туыстармен бас қосасыз. Базарда ештеңе сатылмай бос тұрғанын көрсе, құлшылығындағы кемшілікті, діни әмірлерді орындамай жүргенін білдіреді. Егер базарда барлық нәрсе толып тұрғанын көрсе, түс көрген адамның сенімнің күштілігі, әрбір ісінің исламның шартына лайықты түрде шешетінін, Алланың шынайы құлы екендігін білдіреді. Базарда кедей адамды көріп, оны қасына шақырып, оған қажетті затты сатып алып, сыйға тартса, жаны жұмақта болады деп жорылады. Атқа мініп базарда өтсе, мұратына жетеді. Базардың ортасында намаз оқығанын көрсе, үйленген болса, перзенті болады. Бойдақ болса, үйленетінін білдіреді. Базарға барып, бос қайтқанын көрсе, үміт еткен нәрсесі орындалмайды.